бір айлық үзілістен соң өңірімізде әуе рейстері қайта жанданбақ қорқыт ата бүгіннен бастап ұшақтарды қабылдай бастайды осыған орай нысан аумағы толық дезинфекцияланды бұрынғыдан айырмашылығы қауіпсіздік мақсатында әзірге ұшақтағы жолаушылардың арасында бір орынды қашықтық сақталатын болады төртінші мамырдан бастап алматы және сұлтан қалаларынан қызылорда петропавловск өскемен және семей қалаларына әуе рейстерінің ашылатыны туралы шешім қабылданды ал алтыншы мамырдан бастап қазақ эйр әуе компаниясы билеттерін сатылымға шығара бастайды дегенмен айта кету керек барлық рейстер санитарлық талаптарды қатаң сақтап жолаушылардың санын шектеп сонымен қатар олардың салонда отыру арақашықтықтарын қатаң сақтаулары тиіс қорқыт ата әуежайы келушілерді қабылдауға дайын 66 да 597 әскери бөлімінің сарбаздары нысан аумағын толық залалсыздандырды ұшу жолына да арнайы техниканың көмегімен дезинфекциялы жұмыстары жүргізілді жолаушылардан сапар алдында бір қатар ережелерді ұстану талап етіледі тіркеуден өту үшін әуежайға ұшудан кемінде 2 сағат бұрын келуі керек тиісті құжаттарымен қоса әр жолаушы covid 19 тоғыздың жоқтығын растайтын анықтама міндетті түрде болуы шарт қол жүгі мен багаждың неғұрлым аз көлемде болғаны дұрыс ал ұшу кезінде жолаушы жеке қорғаныс құралдарын пайдалануы тиіс және барлық ұшу рейстері еліміздің бас мемлекеттік санитариялық дәргерінің нөмірі үшінші қаулысы талаптарының қатаң сақталуымен орындалады жоспарға сәйкес қызылорда қаласының қорқыт ата әуежайын залалсыздандыру жұмысын жүргізу және, және де ә, бізде қызылорда қаласында орналасқан ә, бекеттерде залсыздандыру жұмыстарын жүргізу осы әуежайға ақтау қаласынан ұшып атқан жатқан адамдарды алдын ала шаралар өткізу үшін осындай ә, заллсыздандыру жұмыстарын өткізу жоспарланып істелуде бүгінге дейін белгіленген кестеге сәйкес қаланың аумағы толық дезинфекцияланды қазір қайты залалсыздандыру жұмыстары қолға алынған азамат өсқан сырым өтеген төрехан қожахметов қызылорда телеарнасы